Apa? Apa? Demir. Kurulay. Dur. Buldu. Ver yoksa. Reis. Tuz görmeyin. Demir'e kalıp dönüp dur. Kimge? Kandı Demir? Reyhan'a tuz. Kandı. Yok top değil mi? Тездетіп дәргер өте жүппен сөйлесуім керек. Құрылай. Медбике, маған дәргер өте жүп тауып беріңіш өтінем тезірек. Не боп қалды сізге? Құлына қатысты айтарым бар еді. Дамердің сөреттерін барлық. Полиция бөлімшелеріне, автовокзалға, әуежайға таратып бердік. Ертеңнен бастап балаларыңыздың суреттері барлық сауда орталықтарында, супермаркеттерде ілулі тұрады. Көрген білген адамдар болса, бірден хабарын береді. Ал тұрсыншы, тұрсыннан хабар бар ма? Естуімше бір жарым сағат бұрын Лондонға ұшып кетіп тұрды. Аңбаған. Сұмырай. Сөзінде тұра алмаған екен. Ұлымды босатам дегені қайда? Бізге волонтерлар тарту керек. Қазір жастар ұйымы көп қой, олар сөзсіз көмектеседі. Дұрыс айтады. Ол артық етпейді. Ал егер Дамирді қаланың сыртына апарып тастаса ше? Онда не болмақ? Елсіз далада жалғыз өзі. Данияр, балам, қайдан айтпаш, құдай сақтасын деп. Ондайды ойыңа алғышы болма. Білесіздер ме? Бұл істің бәрін тұрсын жалғыз өзі жасаған жоқ. Әкемнің айты бойынша жалында екі кісі болған. Балам ұрлаған соң көлікке отырғызған. Қара көлік, иә. Әкеңіз олардың фоторобатын жасай ала ма? Қайда. Демек, қара көліктердің барлығын тексеруіміз керек. Тұрсынның сыбайласы бар, есімі Дәулет. Оның да сипаттамасын полиция бөлімшелеріне жіберуіміз керек. Бірақ Тұрсынмен бірге жүрсе, Олда бұл жерде жоқ шығар. Сәлеметсіздер ме? Сәлем. Данияр Әлімханұлы Дамирге қауіп төніп тұр. Мен оны жаңа ғана түсімде көрдім. Е, Құралай. Дамирді ұрлап әкетті. Бірақ қайда екенін білмейміз. Ал түсіңізді не көрдіңіз, айтыңызшы? Бұл өте маңызды. Анық ештеңе айта алмаймын. Салынып бітпеген үйлер. Е. Дамир жалғыз өзі. Жан жағы бетон, терезесі жоқ. Сосын құрылыстың артында жарқырап тұрған сауда үйлері. Сосын? Сосын тау мен ат. Ат дейсіз ба? Үйдің ішінде ма? Құрылай қызым. Дамир не істеп тұр айтшы? Дамир төсекте жатыр. Иә. Сосын не көрдіңіз? Есіңізге түсіріңізші енді. Сосын... Сосын маған апа деп айтты. Құрған, келіңізші. Отырыңызшы мүмкін. Қане, тағы да не көрдіңіз? Есіңізге түсіріңізші. Қане, тыңдап тұрмыз сізді. Тоқтаңыз, жіберіңіз. Данияр. Сабыр, Данияр. Данияр, есіңді жи. Тыныштал. Кешірім сұрайым. Ары қарай не көрдіңіз? Жалғастыра беріңіз. Үйдің іші суық. Сосын жалғыз өзі. Тоқта, тоқта. Егер үйдің ішінде ешкім болмаған болса, иә. Онда бұл салынып бітпеген үй ғой. Құрылыс нысандары да болуы мүмкін. Қалада салынып бітпеген нысандардың бәрін тексеріп шығу керек. Білесіздер ме? Тұрсын мен телефон арқылы сөйлескен кезде ол маған Дамир жалғыз өзі деді. Тамағы да жоқ, суы да жоқ. Ал біле білсеңіздер, адам баласы сусыз. Төрт ақ күн өмір сүреді. Содан соң оның ағзасы құрғай бастайды. Одан кейін комаға түседі. Жоқ. Немеремнің ондайға ұшырауына жол бермеспін. Тездетіп іске кіріспейсіз бе? Түсініңіз. Тергеушінің әрекеті нақты фактілерге, айғақтарға
куәгерлердің жауабына негізделеді. Ал бізде мына қыздың көрген түсінен басқа ештеңе де жоқ. Ой, құдайым-ай. Білесіз бе? Бұл жай қыз емес. Бұл қыздың кеудесінде менің әйелімнің жүрегі соғып тұр. Дамирдің қиналысын өз баласы тәрізді сезінеді. Мұны қалай түсіндіру керектігін де білмеймін. 20 жыл тергеуші болып жұмыс істеп келе жатырмын. Бірақ бір қылмысты істің ашылуына біреудің көрген түсі себеп болыпты дегенді ешқашан естіген емес. Білесіз бе, мен қазір түс көруге де, бақсылыққа да бәріне сенуге дайынмын. Ең бастысы ұлым табылса болғаны. Жарайды. Мен басқармаға барып қосымша ресурстарды ұйымдастырайын. Әке, мен барып волонтерларды жинап қайтайын. Құралай қызым, сен де палатаңа барып демал. Шаршап қалдың. Ол сен денсаулығыңа зиян болады. Бар ғой. Жарайды. Рахмет сізге. Кешіріңіз. Бала туралы мәліметті түгел жібердім. Жақсы, аға. Тез етіп таратуға тырысыңыз. Қаржы керек болса дереу салып жіберемін. Жақсы, рахмет. Сен әлі осындасың ба? Сені күтіп отырмын, бейбіт. Шаршамай үйге қайтпадың ба? Мүмкін көмегім керек болып қалар ма деп ойладым. Жүре ғой, далаға шығайық. Тұрсын түнде шетел асып кетті ма деген қауіпіміз бар. Ал Дәулет осында. Сондықтан барлығына қаладағы бос қалған құрылыс нысандарын барлығын түгел тексеру керек. Жеті қараңдар жігіттер. Түсінікті ма? Іске кірісіңдер. Не болып жатқанын айтқым келмей ме? Хабарлассам телефоныңды көтермейсің. Жиенін ұрлап кетіпті. Таппай жатырмыз. Кім ұрлапты? Данияр ота жасаған бір әйел қайтыс болды ғой, есіңде ме? Иә. Yeah. Соның күйеуі бізден өш алмақ. Алтыншаштың жол апатына тап болғаны да сол Тұрсынның ісі. Адамдарға не болып кеткен? Бұндай зұлымдыққа қалай барады екен? Бейбіт, сен де сақ болшы. Сағанда қастандық жасаудан тайынбайтын шығар. Сен үшін уайымдайтын болдым ғой. Алаңдама. Жарақатыңнан енді оңалып келесің. Егер де саған бірдеме болса, менің күнім не болмақ? Ақмағым ау, қайдағы жоқты айтпас. Маған не істейді бар? Күлме. Түк түсінбейтін ақымақ деп ойлайсың ба мені? Бәрін өз көзіммен көріп түсініп жүрмін. Әпкеңді өлтірді, жиеніңді ұрлап кетті. Егер де саған бірдеме болсаш, сенен айырылып қаламын ба деп қорқамын. Бейбіт. Осының бәрі аяқталған соң, екеуміздің арамызда бәрі жақсы болады деп уәде беріш. Құралай,
Таймерді көрген жеріңіздің ерекшеліктерін есіңізге сүріп көрмішші? Мен бар білгенді сізге айттым. Басқа ештеңе көрген жоқ. Көргеніңізді бейнелеп суретін салып бере аласыз ба? Жарайды. Қане. Тау, ат, қаланың сыртындағы бітпеген құрылыс. Бұл не болды екен, а? Жақсы, жиналыңыз. Қайда? Ұлымды іздеймін. Мен де барам. Жүріңіздер. Кеттік, кеттік. Құрылай, сіз көпті қалыңыз. Жүрегіңізге салмақ түрге болмайды. Жүрегі. Әрмек, сіз ғимараттың оң жағын қарап шығыңыз. Мен сол жағын қарайын. Дамир! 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 Ермек, не ол, таптың ба? Сен жалғастыру керек. Басқа жұмысты қарауымыз керек. Жүр, кеттік. Не болды? Еш жерде жоқ. Көлік отырмыз. Басқа жерді көреміз. Алло? Е, әке? 12 құрылысты қарадық. Еш жерде жоқ, таппадық. Жақсы. Айтып жатыр ма? Иә. Апамның қан қысымы көтеріліп кетті. Несіне жылай бересің? Е, куәгерлер табылыпты. Бәрі де жақсы болады. Қой енді. Ермек не болды? Ешкім жоқ. Алло, де Әсет? Дәулет ұсталды ма? Жақсы, қазір, қазір барамыз. Жүріңдер.
пайда деме саға. Дәулет, баланың қайда екенін айтасың. Тергеу ісіне көмектесін деп тұрдым. Бәрібір түрмеге отырмайды. Мерзімін өтеп болған. Қайтадан отырасың. Бастығың сені тастап қашып кетті. Саған алдында жауап бересің. Өзіңе де көмектескенің дұрыс болды. Жарай ма? Сен мен айтып тұратын уақытың жоқ. Қозғалмаңдар! Әйтпесе өледі. Тыныштал, тыныштал, сұлу. Тыныштал, біз қазір асықпай көлікке барамыз. Мен айтқанымды тыңда, содан соң бәрі дұрыс болады. Бәле, кедергі жасамаңдар. Сонда қызды да босатам. Баланды қайда екен айтам. Жарайды. Келістік. Ұлым қайда? Ұлым қайда менің? Қан тоқтату мүмкін емес. Түсінемісің? Аз уақытың қалды. Айтшы өтінем. Айтшы өтінем, ұлым қайда? Неге аттыңыз? Ұлымның қайда екенін білетін жалғыз адам осы еді ғой. Неге өлтірдіңіз? Ол Ермекті өлтірер еді. Үмітіңізді үзбеңіз. Дәмірді іздеуді жалғастыру керек. Дәулет ұлымның қайда екенін білетін жалғыз адам еді. Енді міне өліп қалды. Ұлымды қайдан іздеймін? Түсінсем болмасын. Қайда ол? Бір аптаның ішінде екі бірдей жақынынан айырылдым. Бәрі де менің кесірімнен. Олай демеңіз. Ұлыңызды міндетті түрде табамыз. Білесің бе? Ұлым дүниеге келген кезде өзімді ең бақытты адам сезіндім. Оны қолыма алғаш қалған күннен бастап ақ оны түсіндім. Ол үшін қолымнан келгенін бәрін істеймін деп өз-өзіме алып бердім. Тіпті сол сәттен бастап қаражат жинай бастадым. Әлемдегі ең мықты оқу орнында оқиды деген арманым болатын. Дәрігерлер оған аутизм деген қорқынышты диагноз қойды. Не істерімізді білмей қатты қорықтық. Бірақ амал не? Көндік, шыдадық. Бірақ дәрігер ретінде ештеңені істей алмайтынын түсіндім. Ең бастысы, ұлыма ешкім күлмесе екен дедім. Өйткені ол басқа балаларға ұқсамайды. Енді қараш, қиын кезде жанында жоқпын. Мен не қылған әкемін өзі. Мен де өлім аузынан қалдым. Сол кезде маған сенімді жоғалтпа дегенсіз.
қайтадан өмір сүруге жігер бердіңіз. Сізге сол үшін қарыздар. Білесіз бе, Данияр Әлімханұлы, мен сізге тәнті болшын. Ал қазір қиындыққа сынған адамды көріп тұрмын. Бұлай болмайды. Мұныңыз дұрыс емес. Сеніміңізді жоғалтпаңыз. Ал Дамирді біз міндетті түрде табамыз. Жоқ қой сол сенім. Менің сенімім жалғыз ұлым Дамир болатын. Науқасты аман алып қалу үшін миллионнан бір мүмкіндік берілсе, соны пайдаланып қалу керек дейтінсіз. Ал енді ұлыңызды құтқару үшін мүмкіндікті пайдаланбай бас тартпақсыз ба? Әлде де үміт бар. Қорықпа. Мен ұлымды қайтсем де табамын. Іздеу жалғастырамыз. Бізде әлі мүмкіндік бар. Әрине, кеттік. Әсел. Ұлымның қайда екенін сол білу керек. Сөйлесіп қайтайық. Кеттік. Біз де барамыз. Иә. Волонтерлар қалан шарлап жүр. Барлық жерге хабарланды өрілдік. Бірақ әзірге нәтиже жоқ. Егер таңға дейін Дамир таппасақ, ол тірі қалады деген үміт үшесі азаяды. Бәрі бекер. Бар өмірім босқа. Осыншама жазалайтынды не жазып едім? Сіздің кінәңіз жоқ екен. Бар. Өмірде ең бастысы байлық пен мәртебе деп ойлап шапқыла бердім. Қателесіп ең бастысы отбасы. Артыңнан қалатын мұрагерің екен. Ақыры не болды? Әйелімнен де, қызымнан да айырылдым. Немеремді жоғалттым. Сен де мені жек көресің. Ол өдемін кісеке. Бар өмірім осы орталықты салуға. Адамдарды құтқаратын орын. Бәріне қол жеткізгенде отбасымнан айырылдым. Осы қасіреттің бәріне мен кінәлім. Мен кінәлім. Әке, білесіз. Сіз маған достығынан мен өмір сүрдім, үйреттіңіз. Мен сіздің айтуыңыз бен емес. Өз қалауымен өмір сүрдім. Кейде сіздің қолдауыңыз жетіспейді. Әлі де солай.
Bırak altı söz ekemiz için bärin istiyoge. Bärin atkaruğa dayın ekemiz biledim. Bala kezimde bärimiz birge kıdırsak, saybaqqa barsak, siz mağan köp oyunçuk akep berseniz koydu armandaydım. Bırak oğan sizden vaktiniz olmadı. Özgelerden jüregin oladınız. Siz üyge kelmeye kalan kezde anam qatty jılap qalat. Siz sapardan qaşan kelet dep bärimiz birge kütip otıratımız. Al siz kelgen soŋ altın şaş ekemiz oynağımız kelip moyningizga asıla bergen kezde siz jumıstan şarşap bizge ursup tastaydınız. Әке, сіз маған еркек қандай болатын, өмірге деген сүйіспеншілік, өмірге деген құштарлықты, адамның бойындағы асыл қасиетті, адамгершілікті, адамның жүрегінің тазалығын, адамдардың бір-біріне деген жауапкершілігін, ең бастысы ата-анаға деген махаббат, мейірім, сүйіспеншілік, сыйластық қандай болу керектігін үйреттіңіз. Әке, білесіз бе, анамның өлімі маған қатты ауыр тиді. Сол қайғыдан арылу үшін мен би кештеріне жиі барып, ішімдікке әуестеніп, қыздардың соңынан жүгіретінмін. Егер де сіздің қайсарлығыңыз болмаған әке, мен өмірден өз орнымды табар ма едім. Дәрігер болып, маман ретінде қалыптасар ма едім. Мен көп жерде сізге еліктеймін әке. Екеуміз кейде ұқсамай қалатынымызды мойындаймын. Ал қазір әке, дәл осы сәтте сіздің маған артқан үмітіңізді мықты хирург боламын деп ант етемін әке, маған сеніңізші. Айтпақшы, мен осы емханадан менің бар болмысымды қабылдайтын, дәл осы күйімде мені сүйе білетін қызды жолықтырдым әке. Соған лайық болсам деймін. Оған үйленіп сізге көп немере сыйласам деймін. Әке, сіздің көңіліңізден, жүрегіңізден қайтадан орын алуға рұқсат етіңіз. Әсел, Әсел, ояныңыз. Не болды? Сіз мені ұмытқан жоқсыз ба? Айта беріңіз. Маған қараңызшы, не көріп тұрсыз?
Егер де сіз мына ғимараттан қайда екенін айтпасаңыз, мен ұлымнан айырылып қалуым мүмкін. Өтінемін, қарап шығыңыз. Не қателеспесем, Тұрсынның салынып бітпеген құрылыс нысаны сияқты. Мынау тұрғын үй кешені ау деймін. Қай жерде орналасқан? Нақты есімде жоқ, бірақ Тұрсынның құрылысы Розыбакиев көшесінде, иә. Дұрыс. Мынау сауда орталығы, мына түсіп тұрған жарық содан. Ал мынау ат нені білдіреді? Жайылым болмаса жанында жылқы фермасы бар ма? Есімде жоқ. Тұрсын табылды ма? Жоқ, елден кетіп қалған. Қазір қайда кеткенін анықтап жатырмыз. Оңбаған. Талай адамның түбіне жетті. Әсел. Рахмет сізге. Жүрек. Қайдан ғана көмектесті мекені? Салынып бітпеген құрылыс нысандар осы болу керек. Дәмір осында. Мен сезіп тұрмын. Жан жаққа бөліңіз дейік. Кеттік. Дамир! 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 Балам! Балам! Дамир! Дамир, балам! Түгел қарап шықтық. Мұнда да жоқ. Ол маңда басқа құрылыс нысаны жоқ. Таңға дейін іздеуді тоқтатпау керек. Ол таңға дейін шыдамайды. Әсет, тағы да ойланыңыз. Қайда болуы мүмкін? Басқа нысандарды қарайық. Данияр Әлімханұлы, Дамир осында. Мен мына суретті түсімде көргенмін. Иә? Ат? Міне, тағы не көрдіңіз? Дамир осында мен оны сезіп тұрмын. Қане?
Su керек менің ұлыма. Бір дене деш. Ау. Oğlum biz deyip tabuğa kömektesgeniniz için rahmet kurulayım. Sizge rahmet derger. Men ajaldan arashalap, ajayıp iş jasadıñız. Men bar bolganda öz jumısımdı istedim. Al nağız ajayıp iş jasağan sessiz. Al Kuda, keliñizdir. Dämir degen nemeriniz mine osında. Keliñizdir. Kuda ağay, Kuda ağay. Kulunçağım benim. Kulunçağım. Aynalık kötüyüm. Altınım benim. Altınım benim. Kulum benim. Canım benim. Böyle. Kulunçağım. Böyle senin tas bakar. Altın. Senin sağınıp kaldı. Biz de varamız değil. Hele. Hele. Kulum gözümden aynaldım. Aynalık kötüyüm kulunçağım. Kulum benim. Kulunçağım. Kulum kulum canım benim. Altınım. Жағдай қалай айтпайсың ба бізге? Сен сағындым деді ғой. Бізден қалмай қойды артымызда жүгіріп. Ата. Қайырлыдан құтқарушым. Қайырлыдан. Жүр қыдырып қайтамыз ба? Әлде басқа біреу тауып алайын ба? Мен дайын. Кеттік жүрдім. Кім бұл? Ата! Ой, қолымнан сол ата деген тіліңнен сол. Қолымнан сол. Қалыңыз ауыр. Ал, қош келдіңдер, кәреке төрледіңдер. Жүр. Бәрі келді. Рахмет. Сәлеметсіз. Құрылай, қызым, айналай, сол. Келдіңдер, төрледіңдер. Уағалейкум салам. Ермек, менің жігітім. Құтты болсын, құтты болсын. Ал, төрледіңдер. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Құлымның үшін алғысым. Сізге деген. Ал, төрледіңіздер, келіңіздер. Қонақ болыңыздар. Иә. Құда. Aman esensiz. Assalamualeykum. Kuda. Görüşkanımızdan da efendim. Hoş geldiniz. Sağınıp kaldık o özümüzde. Yok. Bunu yüzüldük değil. Berekildi. Gerekli törletinizde. Oo, haki. Oo. Kalın kolay. Aman sağ olup kalaysın. Cas. Canay casın mı? Balaşak geliniz. Aynen aynı sol. Al. Қойшының таяғынан, келінің аяғынан дейді тоқшақ. Кәріке төрлетіндер. Бақыт тілейм. Рахмет алейкум. Ой, не ау, ұялып тұрсың? Кірсеңші. А, төрлет. Жүр. Жантос. Сен де келдің бі? Яға. Басқа шым жоқ ба? Ал, қадірменді құда, құдағи, құрметті достар, қонақтар, қош келдіңіздер дейміз. Бүгін керемет тамаша күн. Бәріміздің басымыз қосылып, ақ дастарханның басына жиналып қалыппыз. Қадыр Мырзалы ақынымыз кезінде жылдар өтсе мейлі ғой, өте берсін.
сәттер өтіп барады сол қиын деп айтқандай, өмірдің әр бір сәтін бағалап, бақытты ғұмыр кешуге ұмтылайық ағайын. Бәрекелді, өте жақсы айтқан. Біздің отбасы! Біздің отбасы! Айналай құлым сол, мінекей, біздің отбасы! Ал, алыңыздар, алыңыздар. Бұл алтыным сол. Ал, астан алыңыздар. Мен мына қызыл ұлдырықтан. Е, е, құда, алыңыздар. Ал, құда ғой. Рахмет, рахмет, аламын. Ұялмаңыздар.